қазақтарды жек көрем. Жүрегім айнит қазақтарға қарасам. Қазақ ол, ол қорқақ ол. Қорқақтар бәр қазақтар. Тілі де мерзкий, мерзкий тілі. Ух, жүрегім айнит сол қазақтарға қарасам. Олар менімен қазақ тілінде сөйлесе, мен олармен әди англиский тілімен сөйлеймін. Қазақтар олар тупойлар ғой, тоқта түсінбейді англиша. Қазақ тілін ғана біледі. Әді істейім оларға солай мен. Еткені мен қазақтарды не то что силап, мен оларды вообще жек көрем. Жек көрем, жүрегім айнит қазақтарға, қорқақ ел, қорқақ. Өскемен, Семей, Қостанай ол бәрі орыстардың жері. Қазақтар түсінді бе, қазақ түсіндім ба? Сен жерің емес, ол бәрі орыстың жері. Бұл менің сөздерім емес, құрметті ағайындар. Бұл бір орыс, жартылай орыс, жартылай неміс, оңбаған сепаратистің сөзі. Оңбаған! Чат рулетке тасталынды бір блогерға. Қазір сон айтқан сөздерін естейміз, бетіне қараймыз, қандай екен, кім екен, бәрін білеміз. Өскемен қаласының тұрғыны, сіңгім ойша. Бірақ, біріншіден, құрметті ағайындар, біздің Азмас телеграм парақшамызға өтіп, қосылыңыз. Оған мен күн сайын аз келгенде үш жаңалық шығарам. Өтте сізге ұнайды деп ойлаймын. Өрде общение нереальное. Міне осы сілтемен сол телеграм парақшамды табаласыз. Және сілтемесін видеоның астында да қалдырамын. Және бірінші тіркілген комментарий де болады. Ал енді мына оңбаған сепаратистқа Өскеменнің тұрғынына бір жарым минут уақыт берейік. Тыңдап алайық, не деп атырына. Оңбаған пәле. Бастаймыз. Я с Харькова, вы откуда? Казахстан, Усть-Каменогорск. О, видно, что Казахстан, да? В смысле, видно? Не казах, нет, а похож на казаха. Вы о чем? Я вообще немец. Немец? Да, истинный. Наполовину русский, конечно, но это ерунда, это потому что так получилось. Зовут, наверное, Вальдемар, да? Не угадали. Олег. Польское имя, вы что? Имя польское, сам немец, да, живет в Казахстане. Да вообще кошмар. А казахов хоть любишь или не любишь казахов? Нисколько не люблю. А как же ты среди них живешь-то? Спокойно. Если они хотят говорить по-казахски, я говорю с ним по-английски. А, то есть не любишь ты язык страны, где живешь, да? Да, вообще нисколько. А ты с какого города? Усть-Каменогорск. Так это, подожди, это же русский город. Ну, осталось нас здесь 5%. Что, а остальные казахи? Ну, у русских еще 10%, остальные казахи. А немцев 5%, да? Да, да, да. Ну, вообще казахи прессуют вас? Они свободны. Как свободны? Никак не смогут. Не смогут. Не, ну у вас же защита есть, я слышал, там депутаты... А нет, говорят, у них там... просто это самое такая еб***, что они в одного, один на один не выходят никогда. Как живете вы среди этих казахов-то? Да нормально, всю жизнь жил. Куда деваться? Забуд, уеду. Ну, язык не будете их учить, да? Ну, у меня языковой диплом второй степени немецкий есть. Я в любое время могу в Германию Мне бәрін өзіңіз естідіңіз. Я осы оңбағанға бір ғана сұрақ. Эй, сен ана неміс тілін білесің, бәрін білесің. Кете алам дейсің. Ең кет дейсің ба? Не істеп атысың біздің жерімізде? Бізді жек көрсен, бізге қарама, бізді көре алмасан, кетпейсің ба өз жеріне? Қайда, қайда, немістерге барасыңдар, орыстарға бар, кете бермейсің ба? Не істеп атысың өз жерде? А? Біздің ауамызды кірлетіп, біздің жерімізді кірлетіп, а? Біздің тілімізді боқтап, не істеп атысың оңбаған? Кетпейсің ба мұн жақтан? Осындай оңбағандар бар біздің мемлекетімізде, құрметті ағайындар. Осындай. Ұлты не важно қандай, бірақ оңбаған. Просто оңбаған, сепаратист. Орыстарды күтіп тұр мұндай. Кете алмаса біздің арқамыздан пышақ салады. 100% берем сізге. Дәл осындай оңбағандар, сепаратистар. Бұл менің жеке ойым, пікірім. Сіз өз ойыңызды, өз пікіріңізді видеоның астына жазып жіберіңіз.
әңгімелесейік осы туралы. Бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Біздің каналымызға жазылыңыз, лайктарыңызды қосыңыз. Сіздермен бірге болған Сулы, Азмас Қазақша. Барлықтарыңызға сау саламат, салам алейкум, аривидерчи.